بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إلبسوا من ثيابكم البياضة فإنها من خير ثيابكم السلام عليكم Рахматуллахи ва баракатух, құрметті бауырлар, ардақты ағайын. Бір күнде бір хадис тақырыбында Ибн Аббас радиаллаху анхумадан жеткен хадисте Алла елшісі Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям біздерге былай дейді. Ақ түсті киім киіңіздер. Өйткені ақ түсті киім киімдердің ең хайырлысы. Хадистің жалғасында да мәйіттеріңізде де ақ түсті кебін мен кебіндеңіздер деп біздерге кеңес береді. Сахабалардың айтуына қарағанда Алла елшісі Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям екі түсті ұнатады дейді кигенде. Бірінші үнемі ақ түсті киіп жүреді, екінші жасыл түсті кигенді ұнататын еді дейді. Жалпы ақ түс ол адамның өзінің ақ бейілді екендігін. Жалпы исламның ақ түс исламның нышаны екендігін бір белгісі. Сондықтан да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям біздерге ақ түсті киім киіңіздер. Өйткені ақ түсті киім киімдердің хайырлысы деп жауап береді. Сонымен қатар білесіздер, қажылыққа барған уақытымызда ақ түсті ихрам киеміз. Ләббәйк аллаһумма ләббәйк. Ва Алла Тағалам, сенің құзырыңа келдік, сенің алдыңа келдік. Бас идік деп біз ақ иғраммен қағбан тауып етеміз. Енді мәйітті ақ түсті матамен кебіндеуіміздің де бір сыры, алғашқы періште, сұрақ сұраушы періште, нәхи мүнкар ақ түсті кебін мен жаңағы мұсылман пендені қарсы алудың бір белгісі. Сондықтан да бұл пайғамбарымыздың біздерге өсиеті ақыры дауана әлхамдулиллахи роббиль аламин.